Қазақстан халқы азық-түлікке көп шығындалатын 10 елдің қатарына қосылды. Мұндай тізімді Ақштың ауыл шаруашылық министрлігі жариялады. Зерттеуге 104 мемлекет алынған. Тақырыпты экономикалық шолушымыз Талғатбек Әбдіғожа тарқатады. Талғатбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Зерттеу адамдар табысының қанша процентін азық-түлікке жұмсайтынын және қор жинау мүмкіндігі қандай екенін айқындайды. Осы көрсеткіштер бойынша еліміз 104 елдің ішінде 96-шы орында тұр. Тия жесең тай қалады, қоя жесең қой қалады, қойма жесең нен қалады. Қазақстандықтар өз табысының 45%-ын азық-түлікке жұмсайды. Мұндай ақпаратты Ақштың ауыл шаруашылық министрлігі жүргізген зерттеуден кейін жарияланды. Еліміздің статистика комитетінің мәліметтері де осыған саяды. 2019 жылдың 3-ші 90-ында отандастарымыз тұрмыстық затқа жұмсаған қаржының тең жартысы азық-түлікке жаратылған. Ал дамыған мемлекеттің азаматтары ас-су үшін көп қаржы жұмсамайтын көрінеді. Мәселен, тізімді бастап тұрған Ақш азаматтары табысының тек 6,5%-ын тамаққа жұмсайды. Сингапур, Ұлыбритания, Ирландия сынды елдерде де жағдай осыған ұқсас. Ресейліктері 28, ал Беларусь азаматтары табысының 32%-ын азық-түлікке жұмсайды. Айта кету керек, мұндайда табыстың мөлшері маңызды екенін естен шығармау керек. Қазақстанда күріш бағасы тұрақты. Ақ күріштің отаны саналатын Сыр елінде келесі 151 теңгеден аспайды. Бұл туралы өңірдің ауыл шаруашылық басқармасы мәлімдеді. Естеріңізде болса, бұған дейін оның келесі 300-ден асып кеткен еді. Тексеру нәтижесінде диқандардың өзара келісіп бағаны қолдан көтергені анықталды. Сондай-ақ облыс әкімдігі мен салалық қауымдастық меморандумға қол қойды. Оның аясында күріштің көтерме бағасы 220 теңге болып белгіленді. Ал бөлшек саудада оған 15%-ден артық қосуға тыйым салынады. Айта кету керек, былтыр елімізде күріш бітік шықты. Диқандар 20 жылдық рекордты жаңартқан, сондықтан күріш тапшылығы болмауы тиіс дейді мамандар. Енді осы күріштің бағасы еліміздің өзге аймақтарында қандай? Арнамыздың меншікті тілшілері өз өңірлеріндегі дүкен сөрелерінен күріштің келісі қанша екенін біліп, бізге жолдады. Салыстыруға лидер сұрыбын алдық, нарықтағы бағаға назар аударайық. Әрине, Қазақстан бойынша күріш ең арзан өңір Қызылорда облысы. Мұнда лидер сұрыбының бір келісі 250 теңгеге саудаланады. Ал ақтаулықтар үшін 260 теңге төлейді. Орталық Қазақстанға жеткенше баға 20 теңгеге өседі. Яғни Қарағандыда келісі 280 теңге. Шымкенттіктер лидер сұрыбының келісін 290 теңгеден сатып алады. Ал күріштің қымбатшылығы солтүстік өңірлерде байқалады. Мәселен, Петропавлда оның бағасы 310 теңге болса, Павлодарда 320 теңгеге дейін жетеді. Қаңтарда еліміздегі жеңіл өнеркәсіп өндірісі 8,7%-ке өсті. Оң нәтижеге мата өндірісінің артуы әсер еткен. Бұған қоса тері және тері бұйымдарынан өндірісі 5,9%-ке артты. Бүгінде Қазақстан жеңіл өнеркәсіпті дамытуға басымдық беріп келе жатқаны белгілі. Мәселен, 2015-2019 жылдары индустрияландыру картасы аясында жалпы сомасы 19 миллиард теңгенің 22 жобасы іске қосылды. 1732 жұмыс орны ашылды. Жеңіл өнеркәсіп өндірісі көлемі 2015 жылы 71,6 миллиард теңге болса, 2019 жылы ол 112,7 миллиард теңгеге жетті. Сонымен қатар қарапайым заттар экономикасын несиелеу тетігі аясында екінші деңгейлі банктер 6,6 миллиард теңге сомасында 30 жеңіл өнеркәсіп жобасын мақұлдады. Қазір мақта тоқма кластерін құру бойынша жол картасы әзірленді. Ол мақта талшығын қайта өңдеуді 2 есе ұлғайтуды көздейді.
Қазақстанның халықаралық қоры 29,131 миллиард ақыш долларына жетті. Биылғы бір айдың өзінде өсім 1,2% құраған. Ұлттық банк жариялаған мәліметке қарағанда, қордағы соманың артуына құнды металл бағасының қымбаттауына байланысты алтын портфелінің қайта бағалануы және алтын қорының ұлғаюы әсер еткен. Бүгінде алтынға салынатын активтер 4,1%-ке артқан. Десе де еркін айналымдағы валюта қоры 4,1%-ке азайды. Биылда ұлттық банк ұлттық қорға алтын сатуды жалғастырмақ. Қаңтардың өзінде 100 миллион долларға 2 тонна алтын сатылды. Енді валюта бағамына тоқталсақ, ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың 1 доллары 376 тенге 2 тиынға тең, ал ресей рублі 5 тенге 96 тиын. Евро 410 тенге 77 тиын деп белгіленді. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Талғатбек. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл қостанайлық волонтерлар қоршаған ортаны қорғауға негізделген жобаларға басымдық береді. Олардың күшімен облыстағы өзен көлдер, ормандар қоқыстан тазартылып абаттандырылады. Бұл ретте әдістемелік орталық құрылады. Өткен жылы ресейлік жастар атсалысқан бір күндік эко-челлендждің өзінде Тобыл өзені жағалауынан 200 тоннадай тұрмыстық қалдықтар жиналды. Одан қалды еріктілер жасағы жақында басталған «Біз біргеміз» акциясына қолдау білдіріп жүр. Бүгінде облыс бойынша 1000-нан астам волонтер бар. Қыркүйек айында арнайы сайтта іске қосылған. Онда кез келген адам тіркеліп, белсенді жастар қатарына қосыла алады. Ресурста әрбір еріктінің атқарған жұмысы ашық түрде бағаланады. Жыл соңында ең белсендісіне сыйақы тағайындалады. Қостанай облысының жастары шыны керек, былайша айтқанда блогерлары бар, барлығы сол істі арғатай дамыту үстіндеміз. Алдыңғы сенбілік кеште біз 7 шақты қарт кісілердің ауласын тазартқан жайымыз бар. Мысалы, осылардың әрқайсысы кішкентай ғана дүние болғанмен, ол үлкен бір істің нәтижесі болып көрінеді деп білем. Маңғыстау өңірінің дәстүрлі музыкалық мұраларын өнерсүйер көпшілікке жеткізуді көздейтін мақымы мәшһүр Маңғыстау сайты іске қосылды. Сайт репертуарына 180 шығарма енген. Туындыларды ән, күй, жыр терме және жыр күй деп аталатын 4 бөлімнен көріп тыңдауға болады. Бұл сайттың бір ерекшелігі шығармалармен қоса олардың авторы, орындаушылары туралы толық мәлімет беріледі. 50 автор, 60 орындаушы қамтылған. Сүгір жыраудың, Ұзақбай жыраулардың өз дауысы бар. Сондай-ақ әр туындының жарыққа шығу тарихы мен нотасы орналастырылған. Мақымы мәшһүр Маңғыстау әуендерін сайттан не мобильді қосымшадан тыңдап, нота арқылы үйренуге болады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан жобаны әзірлеуге 2 жылға жуық уақыт кеткен. Музыканың барлығын бір сайтқа құйдық, жинадық, бір жерден тыңдап, мына мобильді қосымша арқылы ұялы байланысына түсінеден телефоннан да тыңдауға болады, қай жерден болса да мүмкіндік бар, интернеті бар жерден. Енді осылардың барлығын екшегелі біз енді Маңғыстаудың жыршылық орындаушылық туралы әдістемелік құрал шығару жоспарлап отырмыз. Сол әдістемелік құрал біз былтыр онда қосымша атқарып, бірсыпыра жұмыстарын атқарып қойғанбыз. Осы біткеннен кейін жыр мектебін ашып, осы өзіміздің әдістемелік құралымыз арқылы жастарымызды оқытқымыз келеді. Енді назарларыңызға мәдениет жаңалықтарының топтамасын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қорқыт этноансамблі Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына енбекші. Елордалық филармонияның артистері тоқтамай бірден 75 музыкалық шығарма орындауды жоспарлап отыр. Ансамбль 17 ақпан күні Хан Чатыр сауда ойын-сауық орталығында өнер көрсетеді. Аталған акция Алтын Орданың 750 жылдығына арналады.
По времени планируем. Біз тоқтамай 202 минут, яғни 3 шарым сағатқа жуық уақыт ойнаймыз деп жоспарлап отырмыз. Оның үстіне барлық туындылар жатқа орындалады. Мұндай ұжымдық ешбір кідіріссіз орындау Қазақстанда алғаш рет болғалытыр. Біз бұған дейін 20 шақты шығарманы жатқа білген шығармыз. Бұл жолы біз қысқа уақыт аралығында үлкен көлемдегі материалды жаттауға тырыстық. Менің ойымша ұжым жоспарлағандай жоғары деңгейде өнер көрсетеді. Музыканттар бірінші болып «Алтын орда» туындысын орындайды. Аталмыш күйді Қорқыт ансамблінің мүшесі, жас композитор, домбырашы Айбек Арынбек жазып шыққан. «Алтын орданың 750 жылдығы жалпы осы қазақ елі үшін, болашақ жастарымыз үшін үлкен айтулы мереке болып табылады. Осы президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев осы «Алтын орданың 750 жылдығын үлкен халықаралық деңгейде атап өтуді осы халыққа жария еткен болатын. Осы жаңалықты естіп, өзім бір іштей шабыт алып, Алтын Орданың 750 жылдығына арнап Алтын Орда атты күйімді шығарған болатын. Музыканттар қала қонақтары мен тұрғындарын жаңа рекордтың куәсі болуға шақырады. Шара сағат 17:00-де басталады. Елордада атышулы «Счастливые поют» қойылымы ұсынылды. Аталған спектакль 4 жыл қатарынан Алматы, Нұрсұлтан және басқа да қалаларда толық аншлақпен қойылып келеді. Бұл жолғы көрсетілім астаналық «Номад Сити» холда өтті. Мне безумно нравится этот. Бұл театр маған қатты ұнайды. Өткен маусымда біз осы керемет сахнада «Зовите меня Джордж» қойылымын ұсынған болатынбыз. Ал «Счастливые поют» спектаклі бірінші рет қойылады. 4 жыл қатарынан қойылып келе жатқан спектакльдің ішінде тәжірибе жасаған өте қызық. Қойылымның ерекшелігі оның жалықтырмайтынында, себебі мұнда танымал туындылар орындалып жанды ойын көрсетіледі. Актерлер Шыңғыс Қапин мен Айсұлу Әзімбаева сахнада есімдері аңызға айналған Фрэнк Синатра мен Эдит Пиафтың образдарын сомдады. Режиссердің шешімі бойынша қос өнерпаз қойылымда кездесіп қана қоймай, бірге әнде салады. 20-шы ғасырдың ұлы тұлғалары туралы спектакль қойылған сайын актерлердің бойында ерекше сезімдер тудырады. Чаще всего он задает. Қойылымда мен бір ғана сұраққа жауап іздеймін. Артист болған дұрыс па, әлде адам болып қалған дұрыс па? Синатра ол бүкіл өмірін сахнаға арнаған батыл адам. Енді мен 33 жасқа келген артист ретінде өзіме әрі қарай не істеймін деген сұрақ қойып отырмын. Қалған өмірімді сахнамен байланыстырамын ба, әлде жеке кәсібімді бастаймын ба? Кеште «Падам-падам», «Strangers in the Night» және «Нью-Йорк, Нью-Йорк» сынды ескірмейтін хит әндер орындалды. Спектакль авторларының айтуынша, сәуір айында ұжым елордаға «Состояние танго» деп аталған, жаңа қойылыммен қайта келеді деп жоспарланған. Алматыда сюжет деп ерекше айдар тағылған музыкалық трионың дебюттік концерті өтті. Құрылғанына бір жыл толмаған топ бірікпес бұрын түрлі мәдениеттер мен дәстүрлерді тоғыстырып, шығармашылық эксперименттер жасаған. Это аббревиатура. Біздің топтың атауы есімдеріміздің қосындысынан шыққан сөз, және біздің орындайтын әр туындының өзінің жеңіл бір сюжеті бар деуге болады. Біз жаңа аспаптармен жаңа шығармаларды орындауға тырысамыз. Ешқашан бір бағдарламаны қайталап орындамау біздің негізгі ерекшелігіміз шығар. Музыкалық тәжірибесі мол музыканттар өз шығармашылығын қандай да бір жанрға жатқызғылары келмейтінін айтады. Алғашқы жеке концертінде өнерпаздар тыңдарман қауымды табла, кахон және думбек сынды аспаптардың ерекше үнімен сусындатты. Ағымдағы жылдың сәуір айында трио тың туындылармен толығатын бүтін бір альбом шығарады деп жоспарланған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 15 ақпан күні Семей қаласында Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театрында «Үйлену» қойылымы ұсынылады. Тараз қаласында 15 ақпан күні балаларға арналған «Кристофер, Винни-Пух и его друзья» спектаклінің көрсетілімі өтеді. Дәл осы күні Шығыс Қазақстан облыстық қазақ драма театрының труппасы «Тетки или авантюрная семейка» спектаклін ұсынады.
Хабарымызды жалғастырамыз. Бала Абайдан дана Абайға дейінгі аралықты зерттеп зерделеген ғалым Асан Омаровты абайтанушылардың аздығы алаңдатады. Ұлы ақынның 175 жылдығы ел аумағында дүркірете тойланбақ. Абайтанушы бұл уақытта конференция, отырыстармен емес, хәкімнің сөзін сөз арқылы өзін тануға арнауға жеттейді. Мерей Мұратханқызы сабақтайды. Асан Омаров саналы ғұмырын Абай әлемін тануға арнады. Түйсінгені, жан азығын абайсыз алу мүмкін емес. Ғалым ақын шығармашылығын насихаттауға үндейді. Әсіресе, абайтану іліміне көңіл бөлу керек. Оның айтуынша, мектепке абай бармай, қоғамда түзелу болмайды. Өкінішке қарай абайтанушылар саусақпен санарлық. Себебі астары терең, абай сөзінің түбіне бойлау әркімге бұйырмаған бақ. Абайдың екі томдық жинағын жаңа форматта дайындап шықтым. Соңғы жыл өмірімді арнадым. Әр бір өлеңге түсінік бердім. Бұрынғы жинақтарда түсінік берілмеген еді. Себебі идеологияның тәртібі болды. Түсінік керек жоқ. Иман, Құдай, ахирет туралы сөз артық. Мұхтар өз Абай философ емес дегенді айтты әдейі. Ол жағын зерттемеңдер деген сөз. Сондықтан мына қазіргі әлемде Абайға түсінік бермей, жастар оны түсіне алмайды. Оның астары не екенін оны жаттап алады да сонымен болды қойды. Абайтанудың өзекті мәселелері әлі де бар. Оны тұлға ретінде тану, шығармаларының хронологиясын реттеу, қара сөздерін қалпына келтіру маңызды. Қысқасы, кеңес дәуіріндегі идеология салқынын жою керек. Асан Омаровтың мақсаты осы. Мен мына жаңа жинақ дайындаған сол бұрынғы Абайдың тіркесіндегі номерлерін қойып шықтым. Оған ұқты, түсінікті. Ең басты бағана айтамын, Тастик деген трактат бөлек шығады сонда. Сократ қақым сөз деген еңбек бөлек шығады. Насихат деген 25 афоризм бөлек шығады. Іріктеліп өз Абайдың кезінде қалай болды, солай істеу керек, ойлап табу керек жоқ. Қалпына келтіру керек. Себебі идеология мүмкіндік берген жоқ, қазір мүмкіндік бар. Оны неге біз кім бөгет болып тұр? Так, ендігі әрі қарайғы тағы басты мәселе, проблемасы ол Абайдың әр сөзіне қарапайым тілмен түсінік беру. Оқушыға да түсінікті болу керек, студентке де түсінікті болу, сондай ғылым емес. Кім зерттеді, қалай зерттеді деген бос әңгіме керек жоқ. Абайдың өзінің сөзін түсіндіру керек. Аслан Бимырза Абайдың әр сөзі адамзатқа өнеге дейді. Асан Омаровтың ғылыми еңбектері болашақ әдебиетшінің көкжиегін кеңейткен. Оны бас ақынның өмірін жеті сатыға жіктеп, бала Абайдан дана Абайға дейінгі тағылымды жолды танытуы толғандырды, шабыт берді. Асан Омаровпен танысқан сәттен бастап мен Абайдың жалпы өзінің шығармашылығына жақындай түстім десем де болады. Себебі ол кісі өте білімді. Абай танушы, көптеген кітаптар, мақалалары бар, өзінің жазған еңбектері бар. Осындай Асан Омаров секілді азаматтарымыз елімізде көп болғанын қалаймын. Кеңес дәуірінде Абайдың 51 кітабы түрлі тілге аударылды. Биыл толыққан жинақтарды тағы 10 елдің өкілі өз тілінде оқымақ. Абайдың 175 жылдығы екенін біліп, кітапханаларыңызға арнайы келдік. Тұнып тұрған байлық дер едім. Біздің елімізде де шығармалары ұрпақ санасында жаңғырып тұратын осындай ақындар көп болған. Абайдың өлеңдері корей тіліне аударылса, қуанамын. Абайтанушыны ақын бейнесінің бұрмалануы да алаңдатады. Дұрысы, суретші Нұрбұлан Өтепбаев салған мына сурет. Келешекте Абай мүсіні ескерткіші ұрпақ жадында осылай сақталу керек дейді ол. Мерей Мұратханқызы, Өмірбек Ізімов, Хабар 24. Алматы облысында ортақ Абай жобасы аясында ұйымдастырылған көркем сөз оқу шеберлерінің байқауы қорытындыланды. Нұр Отан партиясының Алматы облыстық филиалы қолға алған бұл шараға 30-дан астам өзге ұлт өкілі қатысып бақ сынады. Байқауға Қазақ радиосының ардагері диктор Аманжан Есенбайұлы мен Алматы Исәділ сияқты қаламгерлер қазылық етті. Нәтижесінде талдықорғандық Маргарита Нагаева 3-ші орын, Іле ауданынан келген Анжела Крылова 2-ші, ал Екатерина Подгорнова 1-ші орынды иеленіп, өнерлеріне жұртты тәнті етті. Қазылар кеңесе келе байқаудың бас жүлдесін Хәкім Абайдың 40 шақты өлеңі мен 10 қара сөзін жатқа айтатын ұйғыр қызы Зүлфира Майсемелиеваға берді. Мен өзім жалпы Абай Құнанбаевтың 40-қа жуық өлеңін білемін. 5-ші сыныптан бастап жаттап келе жатырмын. Өлеңдерін шын өзімнің махаббатыммен жаттадым. Маған Абай Құнанбаевтың өлеңдері қатты ұнайды. Абай Құнанбаевтың өлеңдері адамдарға, жасөспірім балаларға жақсы тәрбие береді. Әрине, бұл өзінің ары қарай жалғасын
жалғасы болады. Біз қазір бұра жастар ресурсы қасынан осындай Букросинг жаңағы кітап алмасу Абай тақырыбында жин сондай Абай Құнанбаевтың атымен ашып атырмыз. Тағы да басқа шаралар енді әрбір елді мекендерде біздің аумақтарда өтіп жатыр. Соның басығасында әрине біздер боламыз. Теннистен Қазақстан әйелдер құрамасы Федерация Кубығының плей-офф кезеңінде Аргентина қыздармен ойнайды. Кездесу осы елде 17-18 сәуір аралығында өтеді. Женске жеткен команда Федерация Кубығының соңғы іріктеу сайысына жолдамалады. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Илья Ильин биыл спорттық мансабын аяқтайды. Ауыр атлетикадан 4 дүркін әлем чемпионы сәуір айында Елордада өтетін Азия чемпионатынан кейін бір шешімге келеді. Егер Токио Олимпиадасына жолдама ұтып алса, кешендісін соңғы жарыс болады. Илин ойындардан кейін ауыр атлетикамен бір жола қоштасады. Ол бұл жайында Хабар 24 арнасының Өзбекстандағы тілшісін айтты. Әйгілі зілтемірші кеше Ташкенттегі халықаралық бірлік чемпионатында 102 келіге дейінгі салмақта топ жарды. Бұл Илиннің допинг жанжалынан кейінгі алғашқы жеңісі. Жерлесіміз жұлқа көтеруде 160 келіні, ал серпе көтеруде 195 келіні бағындырып, қос сайыста 355 ұпаймен алтын медальға қол созды. Я, наверное, уже заканчиваю карьеру. Мен спорттық мансабымды аяқтаймын. Жасым болса 32 келді. Егер алдағы олимпиадаға жолдама алып жатсам, ауыр атлетикамен сол жарыстан кейін қоштасам. Ал Токиодағы аламанға бара алмай қалсам, онда Нұр-Сұлтан қаласында өтетін Азия чемпионаты мен үшін соңғы дүбірлі дода болмақ. Мен барлығы дерлік сайыста жеңімпаз атағын алдым. Маған тек Азия чемпионы болу бұйырмады. Ендігі мақсатым осы. Ташкенттегі халықаралық турнирде Илиннен бөлек Ибрагим Берсанов жүлдегер атанды. Қазақстандық ауыр атлет 109 келі салмақта күміс медаль еншіледі. Бұған дейін Игорь Сон чемпион атанғанын айта кетейік. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арна қосылып болсын.